Таксиде самозанятый дегеніміз не? Және Қазақстанда самозанятый кім бола алады? Жалпы самозанятый болу дұрыс па таксиде? 2026 жылы салық кодекстегі өзгерістер таксиге қалай әсер етті? Ассалаумағалейкум, қазақ елі, Демиржан Карменов арнасына қош келдіңіздер. Бүгін тамаша бейнеролик, жаңағы өздеріңіз көріп кеткен сұрақтарға бүгін жауап беретін боламын. 2026 жылы такси саласында қандай өзгерістер болып жатыр? Жалпы бұл такси реформасы емес. Біз 2025 жылын күзінен бастап ойбай такси мен курьерлер енді жеке кәсіпкерлікті ашпай-ақ жұмыс істей береді деген жалпы бұқаралық ақпарат қызметтерінде осындай ақпарат жүрген. Соның барлықтарымыз қуандық, енді жеке кәсіп ашпай-ақ барлықтарымыз такси саласында жұмыс істей алады екенбіз деп ойладық. Тамаша бір такси реформа болайын деп жатыр. Сонымен бұл ешқандай бір такси реформасы емес. Ол салық кодексінің өзгертулері 2026 жылдан бастап заң күшіне енді, жаңа салық кодексі. Бұнда енді такси саласын затронула дейді ғой орысша. Кішкене такси саласына, негізі такси саласы осы жаңа кодекстің кодексіне бейімделді десе де болады. Өйткені жалпы айта кетейік, 26 жылы жаңа салық кодексі енді ИП-ның қажет емес. Не үшін қажет емес? Өйткені самозанятый режимі пайда болды, өзін-өзіне қызмет ету деген. Соның 40 түрі бар істей алады. Мысалы, ата кетсек, оның ішіне такси саласы да кіреді, курьерлік те кіреді. Жалпы тағы да бірнеше ата кетейік. Мысалы, шаш тарас қызметі, аяқ киім жөндеу қызметі, мысалы, жалға беретін пәтерді жалға беру, мысалы, түрі солда кіреді. Яғни енді бірнеше пәтері бар, оны жалға бере алады. ИП ашпай-ақ, яғни жеке кәсіпкер бола ашпай-ақ өзінің пәтерлерін заңды түрде жалға бере алады, және содан салықтың жеңілдетілген түрін төлейді, яғни режим самозанятый болып. Жалпы оның өзінің шектеулері бар табыс жағынан, оны да жаңа ата кетейін. Және кім бола алады, кім бола алмайды самозанятый деген сияқты, біріншіден содан бастайық. Жалпы сіз такси салада жұмыс істеп жүрсеңіз, сізге өте пайдалы, тиімді және пайдалы бір ақпараты бар бейнероликтің бірі бұл. Аяғына дейін көріп кетіңіздер. Менің есімім Демиржан, Астана қаласында такси саласында қызмет етемін. Сіздерге өзімді білгенімді айта кетем. Жалпы айтпай кеткен нәрселерім болса, өздеріңіздің жалпы тәжірибелеріңіз болса, пікірлеріңізді қалдырып бөлісіп кетіңіздер. Бұл комментарийді бір форум ретінде бір-бірімізге көмек тигізетіндей бір жақсы бір ақпаратпен бөлісіп пікір қалдырып отырайық, достар. Сонымен кім бола алады, кім бола алмайды, өзін-өзімен қызмет ету режимін қоса алады. Ол яғни самозанятый болу үшін сіз Қазақстан Республикасының азаматы болуың керексіз. Шетел азаматы болсаңыз, сіз самозанятый бола алмайсыз. Қандастар бола алады, самозанятый болып жұмыс істей алады. Такси саласында да жалпы самозанятыйдың 40 түрімен айналыса алады. Сонымен осындай азаматтар, егер де мысалы сіз шетел азаматы болып тұрсаңыз, Қазақстанда тұрып жатсаңыз, такси саласына қызмет етейін десеңіз, мысалы InDrive қосымшасы арқылы жұмыс істей аласыз, таксопарк арқылы. Жалпы самозанятый болып 4% салық ұсталынады. Самозанятый режимде жұмыс істеген, мысалы, такси қызметкері InDrive қосымшасы арқылы. Ал таксопарк арқылы жұмыс істесеңіз, сіз енді самозанятый бола алмайсыз. InDrive сізге ешқандай шектеу қоя алмайды. Сіз заңды түрде Қазақстанда жүрсеңіз, сіз таксопарк арқылы, мысалы, InDrive қосымшасы арқылы тапсырыстарды орындай аласыз. Онда өзінің бір кемшіліктері бар. Жалпы онда қазір айта кетем. Жалпы енді біз айтып кеттік, кім самозанятый бола алады, кім бола алмайды. Және де самозанятый, мысалы, мемлекеттік қызметкерлер жұмыстан тыс кейін қосымша табыс көзін табайын деп жүрген, осындай бір такси саласында жүрген, таксовать етіп жүрген біздің азаматтар бар, бірақ олар самозанятый бола алмайды. Мемлекеттік қызметкер өзінің тікелей, қалай айтса, госслужащий должен выполнять свои непосредственные обязанности, думать о благосостоянии народа и не должен заниматься другой какой-либо предпринимательской деятельностью, либо быть самозанятым, таксовать, отвлекаться на это. Понимаете, он имеет право только работать
в сфере творчества, либо предпринимательской, хотел сказать, педагогической деятельностью. И то, если она не мешает ему по основной работе, по его обязанностям, вот, как госслужащего, вот, это есть, вот, это все прописано, и поэтому госслужащие не могут быть самозанятыми, это уже точно, вот. Ну, а у кого есть достар, кімде жалпы негізгі жұмысы бар, кім вахтада жұмыс істейді, кім басқа бір фирмаларда жұмыс істейді, мемлекеттік қызмет емес жұмыс істесе, олар самозанятый бола алады, егер де оның еңбек шартында жазылмаса жұмыс берушімен, яғни работодатель дейді ғой, сонымен шектеу қойылмаса негізі, именно еңбек шартында, ол самозанятый болып тіркеліп бересіздер де таксиде жұмыс істей аласыздар самозанятый ретінде. Сол, енді самозанятый болған кезде сіз өзіңіздің сізде жұмыскер бола алмайды. ИП болсаңыз, жеке кәсіпкер, сіз жұмысшы жалдай аласыз жұмысшыға, яғни оның зейнетақы қорына төленетін төлемдерді, салыққа төленетін төлемдердің барлық төлейсіздер, жұмысшы ұстай аласыздар. Енді атынан да самозанятыйды атынан да белгілі ғой, өзін өзіне жұмыс істеу деген сияқты, өзін өзіне қызмет ету деген. Ол өзіне өзі қызмет етеді, сен жұмысшыларды жалға ала алмайсың. Сондықтан да жұмысшыларыңыз болмайды. Сол айырмашылығы ИП-дан, және де сіздің айлық табысыңыздың шектеуі бар. 300 айлық көрсеткіш, МРП дейді орысша. Ол 1.297.000 теңге болжамы. Жалпы 1.300.000 дей берейікші. 1.300.000 теңгеден сіздің табысыңыз аспау керек. Жалпы 1.300.000 ол таза көрсеткіш па деп көп такси жүргізушілер сұрайды. Өйткені мысалы такси агрегаторларының өзінің пайыздары бар. Мысалы ең төмен комиссия пайызы InDrive қосымшасында, такси агрегаторында. Оның пайызы бар, ұстайтын. Сосын төленетін, мысалы самозанятый ретінде төленетін салық түрлеріміз бар ғой, жеңілдетілген. Сол бар 4%-ға шығады. Соның бәрін алып тастаған кезде ма 1.300.000 деген сұрақтар қойылады. Жоқ, оның бәрін қосқан кезде, сонымен бірге. Өйткені сіз жолаушыны алдыңыз, самозанятый болып жұмыс істейсіз, сізге автоматты түрде InDrive қосымшасы е-салықпен интегрировано дейді ғой, орысша айтпақшы. Салық органдарына жалпы осы жол ақысы, төленетін жол ақысы барлық суммаға чек басылады да, чек ұрылады, налоговая жіберіледі. Сонымен әрбір чек сол 1.300.000. Жалпы енді комиссияны алған кезде бір 1.100.000 таза таба аласыз самозанятый ретінде. Сіз асып кетпейсіз ай сайын. Комиссия өте төмен деп айтсақ та болады. Сонымен осындай шектеу бар. Сіздің табысыңыз 1.300.000-ден аспау керек. Дұрыс түсіндірген шығармын. Валовый оборот дейді ғой, бар сумма 1.300.000. Енді жаңағы такси саласында вроде барлық сұрақтарға жауап берген сияқтымын. Көп маған жиі сұрақтар қояды. Және де арнайы счет ашуға болады. Банктар тізімін мұнда жазып қоямын. Каспий банк әрине ең бірінші болып ұсынған сол арнайы счет. Каспий банк арқылы самозанятый статус, сосын арнайы счет ашу деген бір госуслуги деген разделында пайда болды. Жалпы сіз төлем ақыларды немен қабылдай аласыз? QR кодпен арнайы счетыңызға. Негізі сіз самозанятый болып жұмыс істесеңіз де Каспий голдыңызға да аударым ақырындап қабылдай берсеңіздер болады. Мынандай заң бар ғой, 100 аударымнан артық 3 ай подряд дейді ғой. Сондай болса, ертең салық органдарынан сізге проверка келуі мүмкін. Проверка келсе де сізге өте қатты штраф салып жүрмейді. Олар ең біріншіден олардың несі міндеті оны тексеру, жаңағы сол аударымдарға салық төленді ма, сіз заңсыз кәсіпкерлікпен айналысып жатырсыз ба деген бір немен тексеріспен келеді, соны анықтау ретінде. Енді сіз заңсыз ештеңе істеген жоқсыз. Сіз заңсыз, мысалы, таксовать етіп жүріп, көшеде пирожки сатып, көшеде білмеймін, машиндерді сатып, машина запчастарын сатып, переводпен қабылдап,
соны мен таксовать етіп жүрмін деп сіз нетіп жатқан жоқсыз ғой. Сіз реально сізге пассажир келді, ол сізге ыңғайлы, мысалы камерасы істемейді, QR мен сізбен нетейін десе, жарайды перевод істей салайыншы бауырым дейді. Сіз перевод қабылдай саласыз, болды, жарайды, ол сізге перевод жіберді. Бірақ ол сіздің қосымшаңызда, InDrive қосымшасында өтті ғой 1200 теңге, ол сізге 1200 теңге перевод жіберді, 1200 теңгеге чек басылды, салық органына кетті, ол бар сізде. Сіз сондай переводтар болса, тек қана сондай переводтар болса, сізде енді туыстарыңыз жіберді, жарайды, оның бәрін сіз салық органдарына дәлелдей алсаңыз, сізге сұрақтар болмайды негізі. Осылай. Енді самозанятый болмаған адамдар былайынан таксопарк арқылы InDrive қосымшасында жұмыс істеуге болады ғой. Енді сіздер 100 переводтан асырсаңыз, 3 ай подряд болса, ертең сізге кетсе, сіздік енді сізге сұрақ туындауы мүмкін. Енді білмеймін, жалпы қорытындыға кетейік, бұл бейнероликте кішкене айтылмай кеткен жайттарым болса, пікірлер қалдырып отырыңыздар, пікірде сөйлесіп талқылайық осының барлығын. Енді келесі бейнероликте бір тоқтап, сіздерге дұрыстап отырып, шотты ашу, және екі чек кетіп біреу арнайы шот ашу бола ма, арнайы шот ашпай ақ жұмыс істей берсе бола ма деген сұрақтарға барлықтарына келесі бейнероликтерінде дұрыстап отырып, жақсылап отырып жауап беретін боламын. Сондықтан да және де айта кетейін, мысалы сіз InDrive қосымшасында ешқандай шектеу жоқ. Сіз мысалы белгілі бір себептермен бір уақытша не болмаса кейін самозанятый боламын, ойланып көрейін десеңіз, сіз енді жалпы таксовать етем десеңіз, таксиде жүрем десеңіз, InDrive қосымшасында ешқандай шектеу жоқ. Сізге басқа бір жаман тапсырыстар арасы көп уақыт тапсырыс бермеу, біріншіден самозанятыйлар барларға тапсырыс беру деген сияқты ондай жоқ. Сіздердің бір беделіңізді, приоритетіңізді түсіру деген InDrive қосымшасында жоқ. InDrive қосымшасы өте жақсы, кішкене қысқаша айтып кетейін. Сіз аптасына 50 тапсырыс орындасаңыз, сізде платина статусы бола алады. Яғни сіздің еще рейтингіңіз 4-9-дан асып тұрса, аптасына 50 тапсырыстан жоғары орындап тұрсаңыз, сізге әр апта сайын платина статусы беріледі. Платина статус сіздің профиліңізді ерекшелендіреді. Басқа жолаушылар сіздің ұсынысыңызды көрген кезде 15%-ға сондай жолаушылар сізді таңдайды. Сіздің табысыңыз таксиде ұлғаю мүмкіншілігі бар. Жалпы тех қолдау орталығы InDrive'та сіз платина болсаңыз, сізге лезде тез жауап береді. Сонымен қатар басқа да күшті бонустар болады InDrive агрегаторынан тарапынан сіз платина болсаңыз. Жалпы енді оны жету, ондай платинаға жетпей қалу деген болмайды, өйткені күніне 3 күнде 50 тапсырысты орындап тастауға болады. Сіз такси саласында жүрсеңіз, мысалы InDrive қасқыр жігіттер қарап отырсаңыздар білесіздер ғой, сізде постоянно платина ғой, енді азаннан кешке дейін осы такси саласында жұмыс істеп жүрсеңіз, самозанятый болсаңыз, тем более сізде үнемі платина статусы бар. Сонымен пайыздық комиссияның пайызы төмен басқа агрегаторларға қарағанда. Жалпы InDrive'пен жұмыс жасаған ыңғайлы деп ойлаймын. Сондықтан да ешқандай шектеу де болмайды сізге. Сол. Енді қорытындыға келе, достар, егер де сіз мүмкіншілігіңіз бар, мен айтып кеттім ғой, жаңа кім бола алады, кім бола алмайды. Егер сіз бола алсаңыз, такси сіздің негізгі қызметіңіз болса, азаннан кешке нан тауып жүрсеңіз, тек қана такси саласында, сіз самозанятый болыңыз. Самозанятый болу оңай. Каспи қосымшасы арқылы есалық бизнес қосымшасын жүктеп алып, InDrive қосымшасында тех қолдау орталығына жазыңыздар. Ішінде қосымшада негізі бар самозанятый болу деген бір мәзірінде табуға болады. Сондықтан да самозанятый болу дұрыс. Сонымен жаңағыдай пікірлеріңізді қалдырыңыздар, лайк басуды ұмытпаңыздар. Рахмет, сау болыңыздар.